Армысыз көрермен, қыстың қамын жазды ойла дейді халқымыз. Құзырлы орган өкілдері жылыты маусымына дайындық штаттық режимде жүргізілуде деп мәлімдеуде. Және энергетика министрлігі үкіметтің тапсырмасы бойынша әр ай сайын энергетикалық кәсіпорындармен және облыстық әкімдермен бірлесіп жұмыс жасап жатқанында айтуда. Жалпы 2019-2020 жылдарға арналған жылыту маусымына дайындық қалай? Бүгін осы тақырыпты зерделеп көреміз. Ресми ақпаратқа сүйенсек, еліміздің барлық өңірінде жылыту жүйесіне жөндеу жұмыстары 2019 жылға арналған кестеге сәйкес жүргізілуде. Тек кейбір өңірлерде үлгермеушілік бар көрінеді. Бірақ бұл жағдайда жылыту кезеңінің басталуына еш кедергі келтірмейтіндей уақытылы аяқтау жоспарланған. Жалпы қаламызда жылу желілеріне қызмет көрсететін Астана теплотранзит акционерлік қоғамы бойынша бізде 800 метрге таман жылу желілерін ауыстыру және оны жөндеу бойынша жұмыс аяқталды. Сонымен қатар электр желіне жауап беретін Астана РЭК акционерлік қоғамы бойынша бізде 60-қа жуық қосалқы станциялар жөнделген болатын. Сонымен қатар Нұр Сұлтан қаласы бойынша әлеуметтік объектілер дайындықта қадағалып отырмыз. Яғни мектептердің ауруханаларын дайындық 97 мен 100% аралығында құрайды. Сонымен қатар қаламыздағы тұрғын үй фондын дайындау, яғни олардың қысты күнге адамдарға пәтерлеріне жылу беру үшін сол бойынша да жұмысты жүргізіп жатырмыз. Сол бойынша бізге дайындық бүгінгі күні 96% құрайды. Жалпы алғанға биылғы жылға Нұр Сұлтан қаласы жылыту маусым өткізуге дайын болып отыр. Жалпы энергия көздерінің қоймаларында қазіргі таңда 3,7 миллион тонна көмір қоры жинақталған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 21% артық. Мамандар энергетикалық кәсіпорындар отынды келісім шарт бойынша бекітілген кестеге сәйкес сатып алады. Сондықтан жинақталған отын қоры жылу кезеңін бастау үшін жеткілікті деп отыр. Жалпы бізде жылыту маусымында халықпен көмірді тұтыну көлемі бізде 500 мың тоннаны құрайды жыл сайын. Биылғы жылы біз сол 500 мыңның 100 мыңын әкелген болатынбыз. Яғни ол мысалға былтыр жылмен салыстырғанда біз қазіргі кезде көмірді әкелу мөлшері 2 есе артқан болатын. Қаламызда көмірді сататын 8 ірі компания бар. Сол 8 ірі компаниямен біз түгелімен меморандум жасастық, яғни көмірдің бағасы бекітілген болатын. Мысалға Шұбаркүл маркасы ең сондай таралған көмір болып табылады ғой. Соның бағасы бізде 12 мың теңге көлемінде бекітілген болып табылады. Сонымен қатар қаламызда қызу желі бар. Яғни 109 нөмірі арқылы хабарласып, қай жерде қандай көмір, қандай бағамен, қандай маркамен сатылатынын толығымен білуге болады. Былтырғы жылу беру маусымы 2019 жылдың 4 мамырында аяқталған еді. Ал енді жұрт биыл жылу қашан қосылады екен деп сауал тастауда. Орталықтандырылған жылу жүйесімен қамтылған көп қабатты үйлерге жылу беру уақыты ауа райының өзгеруіне байланысты белгіленетін көрінеді. Бізде жалпы жылу беру бойынша бекітілген ережелер бар. Сол ережелерге сәйкес Нұр Сұлтан қаласында егер де орташа тәуліктік температура +10 градустан төмен 5 күн бойы ұсталынса, сол кезде қаланың әкімдігімен жылуды беру бойынша шешім қабылданады. Жыл сайынғы практикаға сүйенетін болсақ, бізде жылу шамамен 10 және 15 қазан аралығында беріледі. Бірақ әрине бұл ауа райының қолайлығына байланысты болады. Сала мамандары, көршінің пәтері жылы, менің пәтерім суық деп арызданатын кейбір тұрғындарға терезесінің тозып, есігінің ескірмегенін қадағалауда ескертеді. Мұндай жағдайда сіз үйдегі жылудың 30-40% жоғалтасыз. Ендеше қысқа жылыту маусымына дайындықты өз үйіңізден бастаңыз.